Assalomu alaykum. Елде бай бағландарға қосымша салық салынғалы жатыр. Шалқып өмір сүретіндер енді мемлекетке көбірек ақша төлейді. Бұл мәселенің талқыға салынып таразыға тартылғанына да 10 жылдай уақыт болып қалды, бірақ министрлік әлі күнге дейін бір тоқтамға келе алмай жүрген. Биыл ақырып бекініпті, заңмен бекітіп, талас тартысқа нүкте қойып тастамақ. Байлыққа салық салынғанды әбестік көретіндер де, ауқаттылар ақыны көбірек төлесін дейтіндер де көп қой. Олар министрлік нақты шешім қабылдауға дайынбыз десе де, қызыл кеңірдек болып әлі жүр. Сонымен байлыққа салық салу дұрыс па? Бұдан не ұтамыз, салдары қандай болуы мүмкін? Бүгін осы мәселені қаузап көреміз, бұл өзекті. Lamborghini, Bentley, Maserati секілді көліктерді тізгіндеп жүргендер, даңғарадай сарайларда тұратындар бұдан былай салыққа қосымша коэффициент төлеуге мәжбүр болады. Қаржы министрлігі арнайы жоспар әзірлеп жатыр. Олар меншігінде жеке ұшағы, яхтасы, қымбат саяжайы барлар салықты көбірек төлеу керек деп отыр. Aston Martin, Bentley, Ferrari, Lamborghini, Maserati секілді көліктердің құнына және шығарылған жылына қарай салық мөлшерлемелеріне коэффициенттер енгізу көзделген. Сондай-ақ ауданы 300 шаршы метрден асатын пәтерлер, тұрғын үйлер 400 шаршы метрден асатын саяжайларға байланысты мүлік салығын арттыру коэффициенттерін енгізу жоспарланған. Министрлік бұған мүдделі, бірақ елдегі кейбір мамандар бұған түбегейлі қарсы. Айталық, белгілі заңгер Думан Базарбеков, байлыққа салық салудың салдары сұмдық болуы мүмкін дейді. Көлеңкелі экономика жайлап, ауқаттылар бар тапқан таянғанын жасырып қалу үшін түрлі қылмыстарға бару мүмкін екенін айтады. Тіпті жиған тергенін шетел асырып, елден безіп кетуге даяр тұратындар көбейет дегенге бексенеді. Сондықтан тап қазір мұндай шешім қабылдау асығыстық болар еді дегенді айтып қалды. Мұндай өзгеріс енгізілетін болса, байлар әділ салық төлеуден жалтарады. Түрлі айлаға барып, ақша бермеудің амалын жасайды. Көлеңкелі экономика белең алып кетеді. Ауқаттылар капиталын басқа мемлекеттерде жасыруға тырысады. Тіпті инвестициялық жобаларын жүзеге асырып жатқандар Қазақстаннан кетіп қалуы мүмкін. Ал бұл елдің экономикасына кері әсерін тигізеді. Францияда осындай жағдай болған, байлар елден безіп, бизнесін алып кетті. Салдарынан мыңдаған адам жұмыссыз қалып, мемлекетке кері әсерін тигізді. Алайда іргедегі Ресейде 2014 жылдан бері байлыққа салық салынып келеді, Балтық елдерінде де мұндай тәжірибе қолданылады. Әрине, шу болып ауқатты адамдардың біразы наразылық танытқан, алайда олар түбінде осындай тоқтамға келіп отыр. Осы тұста Қазақстанда ертелі-кеш байлыққа салық салынады, бірақ одан бұрын табыс декларациясын бір жолға қойып алайық дейтіндер көп. Байлардың байлығын тартып алғаннан кедейлер ауқатты болып кетпейді. Байлыққа салық салмас бұрын табыс декларациясын реттеп алу керек. Бізде жылдық табысы миллион теңге бола тұра қымбат көлік мінетіндер бар. Оларға байлық салығын қалай салуға болады? Жаңа жүйе енгізу әлі ертерек сияқты. Мамандардың неден қауіптеніп отырғаны түсінікті. Олардың ойы ешкім жылдап жинағанын бөтен біреуге оп-оңай бере салмайды дегенге саяды. Дегенмен министрлік бұл жобаны қалай да жүзеге асыратынсында қалай боларын алда көреміз. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіні қарай жүріңіздер.